Бір апта бұрын қабылданған экспорттық бақылау жүйесінің кесірінен Қазақстан мен Ресей шекарасында пайда болған кептеліс жақын арада азаймайтын сияқты. Өйткені Батыс Қазақстан облысындағы Орал мен Самар арасындағы Сырым өткізу бекетінде қаңтарылып тұрған жүк көліктерін тексеруге көп уақыт кетеді екен. Бір орында қозғалмай тұрған жүк көліктерін шекарадан өткізу үшін мамандар күшейтілген тәртіпке көшкен. Бірақ әзірге бұдан шыққан нәтиже көрінбейді. Тамақ пен сусыз тұрған жүк көлігі жүргізушілерінің санында шек жоқ. Айтуларынша, не әрі, не бері қимылдай алмай Орал мен Самар арасындағы шекарада 6-7 күннен бері тұр. Ал жауапты тұлғалар жүргенімен кептелістің себебін түсіндірер жан жоқ дейді. Діттеген жеріне жете алмаған азаматтар осындай түрімізбен табыстарынан айырылып қаламыз ба деп алаңдаймыз дейді. Я уақыт кетіп жатыр, клиент звондап жатыр ар жақтан. Қайдасың, қайдасың деп жатыр. Сигарет нету, попить нету, ничего нету. Бірнеше шақырымға созылған кептеліс бір апта бұрын экспорттық бақылау жүйесі енгізілгеннен бері пайда болған екен. Яғни бұл жүк тиеген көліктеріндегі тауар құжаттары бұрынғыдан да қатаң тексеріледі деген сөз. Қазір өткізу бекетіндегі мемлекеттік кіріс департаментінің бір топ маманы күшейтілген тәртіпте жұмыс істеп жүр. Дегенмен қаңтарылып тұрған көліктің азайғаны байқалмайды. Көшірмесін аламыз, сосын орталыққа жібереміз. Ары қарай анализ талдау жүргізеді өткізілген тауарлардың. Салық төленді ме, ары қарай талдау жүргізеді. Мамандар шекара асатын әрбір көліктегі тауарды тексеру үшін 3-4 минут жұмсайтындарын айтады. Ол егер басқа кедергілер болмаса әрине. Ал дәл қазір Батыс Қазақстан облысындағы Орал мен Самара шекарасында 300-ден артық КамАЗ автобустың тұрғанын ескерсек, жуық арада ұзын сонар кезек бұдан да шиеленісе түсуі әбден мүмкін. Мейрамгүл Салқынбаева, Батыс Қазақстан облысы.